Бір ауыл, бір өнім пилоттық жобасы нәтиже бере бастады. Осыдан 6 ай бұрын Қарағай ауданында басталған жобада қазір 12 адам мігірсіз еңбек етіп жатыр. Олар қой, түйе жүнінен түрлі бұйымдар, кәдесыйлар жасап, сатып отыр. Ауыл әйелдерінің әзірлеген өнімдер әсіресе туристер арасында жоғары сұранысқа ие. Әріптесім Ақсындар Табылдың бейнесюжетінде. Бір ауыл бір өнім жобасына обаста осы қырқ ауылы таңдап алынды. Өйткені ауылдағы қыз келіншектер жүннен бойым жасауда базалық білімі бар. Әрі бұл іске әбден машықтанған солардың бірі Анар Қошаева. Жүнмен жұмыс жасауды түрлі курстар арқылы үйренген ол осы жоба аясында қырғызстандық мамандардан білімін тағы бір мәрте толықтырып алған. Қазір сол үйренген жүнді ылғалдап басу, құрғақтай инемен жұмыс жасау техникалары бойынша табыс тауып отыр. Ылғалдап жұмыс жасауымды жүнменен өте жақсы көремін. Ал кейбір кейбір шеберлер керісінше құрғақпен жұмыс жасауды. Жалпы ылғалдап жұмыс жасау өнімді болады. Құрғақпен, құрғақ инемен жұмыс жасаған. Сондықтан да құрғақ инемен жұмыс жасау көбінесе ұсақ заттарға арналған. Жоба аясында 12 адам жұмыс жасайды. Олар барлық бұйымды тек жүннен әзірлейді. Алғашқыда шикізатты Тараздан Мирнос қойының жүнінен алдыратын. Қазір жергілікті қой мен түйе жүнін қолданады. Осылайша керексіз болып қалған мал өнімін пайдаға жаратып отыр. Қолөнершілер жүннен тек кәдесыйлар ғана жасамайды. Сонымен қатар киіз басып, ши де тоқиды. Кеше ғана 4 қызымыз Фелт фестивалінде болды. Киіз фестиваль болды. Алматыда судан келіп, сырмақ тоқуды үйреніп келді. Бұйырса бастаймыз. Сұраныс бар, сұранысқа ие заттар өте әдемі, бәрі қызығушылық танытып жатыр. Келген адамның бәрі таң қалады, ұнай деп айтуға болады. Және үйренгісі келетін жан-жақтан адамдар да көп. Жоба жетекшісі осы кәсіпті үйренгісі келетін қыз келіншектерді оқытып, жыл сайын шеберлер қатарын 30%-ға арттыруды көздеп отыр. Орталықтағы қолөнершілер осы уақытқа дейін жүнге қатысты барлық процесті қолмен жасап келген. Енді жұмыс жеңілдемек, өйткені жүнді түтетін жаңа құрылғы алынған. Ақсындар Табылды, Амангелді Тұрахмет, Дидар.